Дауысың өзіңдікі емес, гарантия беремін дейді ғой. Это прыщ, салам алейкум. Жалпы бар емес па, негізі адамдар ол дауысын өзгерте береді, ол осылай, адамның дауысы осылай өзгереді, былай сөйлейді, или там былай сөйлейді, или осылай сөйлей береді, без разницы, маған осылай сөйлеген ұнайды, мысалы айтатын болсақ. Жалпы дикторское качество дейтін болады кейбір адамдарда, дұрыс па? Вот соған байланысты ғой, кішкене адам дауысы өзгереді, солай. Че там, мен кімге ұқсаймын екен жалпы? Там Адай естіді ма, дауысыма қарап, очки тақсам, Баллер дейді, ал көрейік. Жалпы Баллерге ұқсаймын ба негізі? Вроде ұқсамайтын сияқтымын десем де, көбісі айтады, иә. Или там Карл Галлагер дейтін актерді білесіңдер ма? Соған ұқсатып жатады, естідім. Инстаграмда да көрдік қой. Түріңді неге көрсетпейсің, там түріңді көрсет, анау мынау деп әңгіме айтып айтып алып, там маскамен нормально екен деген әңгімелер айтқан біртүрлі екен, по идее, бар емес пе? Қалай енді, нормально болып тұр ма түрім, ұнап тұр ма саған?